25 шілдеге арналған жұлдыз жорамал. Тоқты, бұл күні барынша сақ, әрі мұқият болуға кеңес береміз. Оның себебі бүгінгі күн аса жеңіл болмайды. Сол себепті де бар назарыңызды тек маңызды шаруаларға ғана аударғаныңыз жөн. Асықпаңыз және кішігірім нәрселерге бас қатырмаңыз. Оның орнына тек бір ғана аса маңызды шаруаңызды қолға алғаныңыз жөн. Торпақ, бұл күні уақыт сізге қарсылық танытып жатқандай болып көрінуі мүмкін. Сол себепте сіз уақыттан ұтылып қалмас үшін барлық шаруаларыңызды атқарып үлгеруіңіз керек. Алайда өте асығысқа да жол бермеңіз. Тек өз күшіңізді керекті жерде дұрыс пайдалана білсеңіз жеткілікті. Жан-жаққа ойыңызды, көңіліңізді бөле бермей, тек сіз үшін жауапты істерді ғана қолға алыңыз. Егіздер, біреу келіп, сіздің шаруаларыңызды сіздің орныңызға жасап береді деген ойлардан арылғаныңыз жөн. Кейбір егіздер болса, орын алған қиындықтарды шешу үшін қолайлы сәтті күтуі де мүмкін. Бұл күні өзіңіз қалаған нәрсені күтпей, бірінші қадам жасап, жаңа бастамаларды қолға алуға мүмкіндіктер бар екенін ұмытпаңыз. Тек ойыңызды жинақтай білсеңіз болғаны. Шаян, бұл күні өзгелердің проблемаларын шешу үшін көп уақытыңызды жұмсамаңыз. Сіз онсыз да жеке басыңыздың проблемалары мен қиындықтарын шешуіңіз керек. Кейбір шаяндарға проблемаларын тез әрі оңай шешуге көмек көрсете алатын адам көмекке келуі мүмкін. Өз мүмкіндігіңізді қолдан жіберіп алмаңыз. Арыстан, жоқ жерден қиындық іздемеңіз, жоқ жерден проблема ойлап таппаңыз. Тек өзіңізбен болып, айналаңызда болып жатқан нәрселерге оптимистік көзқараспен қарап, алдағы күндерден тек жақсылықтар күте біліңіз. Алайда бұл басында қиын болып көрінеді, бірақ та оны қолға алғаннан кейін ешқандай қиындықтың жоқ екенін түсінетін боласыз. Бекеш, бекештерге де бұл күні өмірге деген көзқарасын өзгертіп, оптимист болу керек. Бақытты болу үшін көп нәрсенің қажеті жоқ екенін түсініңіз. Тек менің басымда ғана осынша проблемалар көп, жұрттың менің басымдағыдай проблемалары жоқ деп ойласаңыз, қатты қателескеніңіз. Бекештерге өміріндегі барлық нәрсеге деген көзқарасын өзгертіп, сенімдірек болуға кеңес береміз. Таразы, өмір сізді таңдау алдында қояды, тіпті кейбір таразыларға өте күрделі таңдау жасауға да тура келуі мүмкін. Бұл таңдаулар олардың принциптеріне, берген уәделеріне мүлдем қарама-қайшы да болуы да ғажап емес. Бұл күні көп күшіңіз бен энергияңызды жұмсауға тура келмек. Саршаян, бұл күні өзіңіздің кәсіби міндеттеріңізге көбірек көңіл бөлуге тырысыңыз. Сізге шаруаларыңызды аяқтау үшін кедергі жасап, алдыңызда көп деген кедергілер кезігуі мүмкін. Алайда бұл күні аяқтауыңыз керек шаруаларды аяқтамасаңыз, кешкі уақытқа қарай көңіл күйіңіз түсіп кетеді. Себебі саршаяндар қадалған жерінен қан алмай қоймайды. Ал барлық шаруаларыңызды оңтайлы аяқтағаннан кейін өзіңізге демалыс жариялап, ұнайтын нәрсеңізді жасауға болады. Мерген, бұл күні сақ болыңыз. Бүгінгі күні сіз болуыңыз керек жерде болмай қалуыңыз мүмкін. Сонымен қатар маңызды шешімдер қабылдайтын уақытта өзіңізді қолда ұстап, байсалдылық танытыңыз. Барлық шешімді тек өзіңіз қабылдауыңыз керек. Тауешкі, бұл күні жоспарланған, өлшенген шаруалардан көрі маңыздырақ шаруалармен айналысуға кеңес береміз. Бүгінгі күні арманыңыз бен мақсатыңызға жету үшін алғашқы қадамды жасап көріңіз. Барлық қорқынышыңызды, үрейіңізді артта қалдырып, батыл қадам жасаңыз. Әрі қарай сіз үшін барлығы да жеңілірек болады. Соқойғыш, бұл күнді жүрегіңіз және ақылыңыздың айтуымен өткізгеніңіз жөн. Жағдайларды өзгерту үшін ешқандай да үлкен әрекет жасамаңыз. Нақты жоспар қойсаңыз, ойлағаныңызды ешқандай да кедергісіз, қиындықтарсыз жүзеге асыра аласыз. Бір нәрсеге үлгермей қаламын деп үрейленбеңіз, барлығы да жақсы болады.
Балықтар, егер бірнеше шаруаны бір уақытта атқара аламын десеңіз, қатты қателесесіз. Бұл көптеген қателіктерге ұрындыруы мүмкін. Сол себепті де тек маңызды шаруаларды ғана қолға алуға тырысыңыз. Өзгелердің сізді асықтыруына жол бермеңіз. Сонымен қатар, сын айтқыш ақылдыларды да көп тыңдай бермегеніңіз жөн. Достар, біздің каналға жазылып, лайк басуды ұмытпаңыздар. Келесі шығарылымдар тек қана сіздер үшін.